басты кезде сол дау тұрып тұрған. Әлі біз хабарын берген жоқпыз, қазір кешке жауабын ана түрк спортшысы Кадинан шыққан біздің Ғалымжан Қанаев 15-тен бері отырмаған екеуі арасында өтті басты кездесу. Түркиядан келді жаңа Камал Қылыш пе аты. Сол спортшы бұл Түркия спортшысымен қарадым, Инстаграмнан бәріне қарадым. Раскрученный өзін өзі раскрутить етіп жүрген, подписчиктері бар, жандай. Біраз жарыстарға қатысқан, өзі сол Европада, Түркияда кішкене танымал, сондай жақсы спортшы екен, Өзбекстанның бір әлем чемпионы болыпты, мықты спортшы. Бұл ұзақ жол жүріп келгеннен кейін, одан кейін біз карантин болғаннан кейін кешке өтетін жарысымызды түске ауыстырдық. Біз айттық, кеш қалдыға дейін рұқсат берілді деп. Ол кешке келді. Ертең уже түсті төбелесу керек, оған восстановить ету керек. Маған айтты, 2 килограмм перевес салмақ қосып кеткен деп. Салмағы артық деп. Сосын мен айттым, енді егер әділ өтетін болса, Ғалымжан кешке дейін салмақтан өтпей, ол да ашып отыру керек еді. Екеуін бірге өткізуіміз керек еді. Ғалымжан біз азанда өткізіп қойды, ол тамағын ішіп, восстановить етіп дайын отыр. Мынау қазіргі ұзақ жолдан келді. Сол себептен мен айттым, 2 килограмм допуск берейік, жолды карточка деп есептейік. Деп сөйтіп ол спортшыға 2 килограмм перевеспен шықты. Бірінші раундта Ғалымжан өте сенімді бастады. Бірінші раундты былайша айтқанда очко санымен ұтты деп өзім ойлаймын. Енді мен Қадинжанды қатты түсінбеймін, бірақ жалпы бірінші раундты ұтқанын бәріміз көрдік. Ал екінші раундта түрік спортшының енді бір технический ударлары болмағанның өзінде жаңағыдай характерінің барын мен байқадым да, жақсы характерің бар екен, ближний бойлардан жақсы ұрады екен. Жаңағы Ғалымжанды екі рет нокдаунға жіберді. Сол жерде жаңағы су төгілді. Өздері су құйма десең де енді түсінбей, кішкене су көп құйып жіберді. Жаңағы түрік жағынан, біз жағынан да осын бастарынан құйып, содан тайғанап құлап, соны сүртіп, сол жерде бір уақыттар кетіп қалды да. Негізі ана қатты соққы алған спортшыға бірден жалғастырған кезде ол ары қарай жалғастыра алмай қалатын еді Ғалымжан. Ол жерде былайша айтқанда кішкене оған мүмкіндік беріліп кетті есін жинауға. Бір шетінен ол әдейі істелінген жоқ, шынымен де су төгілді. Былай қарасаң енді именно берілмейтін жерде оған мүмкіндік беріліп отыр да. Одан кейін қайта құдай сақтап енді екінші раундтың аяғына дейін шыдап уақыт бітіп кетті да. Сонымен үшінші раундта Ғалымжанға енді мен бірақ нәрсе айттым да оған, енді адамның жанкүйерлердің бәрі намысқа тырысып айғайлап жатыр, енді ол жерде ешкім болды естімейді да, былайша айтқанда екі нокдауннан кейін ол құлағы да дұрыс естімей қалған сияқты. Бірақ енді баспен ойлау керек, бұл жерде бірақ нәрсе тек қана баспен ойлау керек, тактически. Сен нақ ближний бойға келіп жатырсың, удар астынан өтіп жатыр, үстінен өтіп жатыр. Сол үшінші раундта білмеймін, жаңағыдай дистанциямен ұра бастап еді, өте жақсы соққылар жіберді, айқын басымдықпен үшінші раундты Ғалымжан ұтты. Мен ойлаймын, егер тағы да бір екі раунд болғанда Ғалымжан оны таза жеңетін еді деп. Бірақ енді правила бойынша үш раунд деп айтылғаннан кейін үшінші раундпен бітті. Енді түрік азаматын бұл жерде бір қателігі запрещенный затылдықтан бір ұрмайтын жерлерден ұрып бір грязный төбелес жасады. Өзі де бір келгеннен кішкене постоянно бәрі жаңағыдай қалай айтады, бір характері бар еді. Балалар болады ғой, бір өзіміздің жаңағы қазақ жігіттер сияқты ғой, ондай характері бар екен да. Жаңа жарыстың шешімі шықпай жатып кетіп қалды. Ол деген қарап отырсаңыз құрмет жоқ деген сөз. Ол айтады, мен қонақпын, біз бауырмыз деп, енді шығып алғаннан кейін жазып жатыр, мені сыйламады деп. Сен бірінші халықты сыйламайсың ба, сен бізге келген қонақсың. Ана жеңілсең де жігітше кетіп қалу керек, даже сен подсудиться де жігітше кетіп қал дедім да. Мен өзім солай есептеймін да. Ол шығу керек еді. Мен награждениеге шыққан кезде, мен белбеуді алғанда мен түрікке тағам деп шықтым. Мен судейстаға барған жоқпын, бірақ белбеуді мен түрікке тағам деп шықтым. Бір уақытта Қалымжан Қанаев деп объявлять еткен кезде мен өзім шын айтқанда сасып қалдым, не істерімді білмей қалдым. Белбеуді енді жай енді объявлять етілді ғой, тақты бәрін шақырдым, 10 адам шақырдым ішінде, боксері бар, бірақ бәрінің өзінің спортта жеткен жетістіктері бар, 10 жігіт толтырылды. Ал енді жігіттер не істедік біз, бүкіл халық көрді, ел көрді. Мен айттым, мен мүмкін кәсіби төреші емес шығармын, қателесуім мүмкін. Мен сыйлаймын ба,
бас төрөшүн сыйлайм. Канчадан бир тааныйм, канчама жарыштап төрөлүк жасап келеди, канчама шакирттер тарбиялап келе жатат. Мен тырысам сендердин жумуштарыңа араласпауга, сендерден акылдуу болуп, акыл айтууга, бирок мен осы жарыштын бас организатору ретинде силерге айтайын. Ганжан бул жерде отурду го. Жеңилгенди мойндоо керек го. Әрине. Кейде қиын мойындау. Қамжан мен білем бұл. Үйінде болдым. Қандай еңбек жасап жатыр. Қанша тырысып жатыр. Өте қиыншылықтан шыққан бала. Әлі күнге дейін. Кейде бір жолын ақша таппай жүреді. Осындай жігіттерге де қолдау керек негізі. Біз енді әйтеуір қадим біздің қатысымыз жоқ. Бізді емама болғаннан кейін осы ғалымжанның жаңағы ниетіне қарай. Ақырын-ақырын басында қосқан едік. Кейін ана зрелищный бойларын көріп, халықтың сүйіспеншілігіне бөленіп, өзінің жанкүйерлері пайда болып, қазір ғалымжанды кәдімгідей көп жерде таниды. Енді ойлағанбыз енді осы бір екі белбеуден кейін мүмкін кардинал жастар аз ғой әлемде. Үлкен организацияларға кіру қиын. Мүмкін бағы жанып кетсе, бір біздің де кішігірім себебіміз болсын деп осы белбеуге басты кездесуге ғалымжанды қойған едік. Жаңа 10 адамның шешімі аяғында айналып келгенде теңдей дегенге тоқтайық деді. Перевес болды, анасы болды, запрещен ударлар жасады, 2 раундты Ғалымжан алды, біздің правила бойынша 2 раундты алды, 1 раунд тұтылды деп түсіндіргендер болды. Сонымен басында мен онда екеуіне де реніш болмасын, осыны теңдей деп береміз, белгі үшін келіп бермей. Дайын болсаңдар, Оразай біткеннен кейін июньнің ортасында. Ол кезде дайын болмасаң да августта осы белбеуді қайтадан ортаға қояйық. Бұл жолы жақсылап жарнамасын берейік. Алдын ала ертерек ұшып келсін, дұрыстап организовать етейік. Иә, түріктің азаматы қазір Шымкентте бұйыртса белбеуді бүгін кешке соған ол өзі де әлі білмейді. Сол белбеуді соған тағып, соны айтайық деп тұрмыз. Ғалымжан, егер бұл жарыста сен жеңілген жоқсың, бірақ чемпион түрік азаматы. Бірақ сен бұл белбеуді қолыңда тұралу, ұтып алу. Түрік азаматына бір условия. Келесі жарыста міндетті түрде келіп, осы белбеуді қайтадан қорғайсың, Ғалымжан екеуің. Реванш ретінде деп. Енді оны Ғалымжан да білмейді, ол түрік те білмейді, әлі бір грамм жанкүйерлер де білмейді. Мен өзім әлі айтқан да жоқпын. Осы қазір өздеріңе айтып отырмын.